Батыс Қазақстан облысында мұнай мен газ өндіру көлемі жылдан жылға ұлғаюда. Жаңа мұнай қорлары барланып, аймақта қаралтын өндейтін кәсіпорындар салынып жатыр. Еліміздің мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабалин бүгін өңірде болып, бір қатар нысандарды аралады. Конденсат акционерлік қоғамы алдағы жылы мұнай өндейтін жаңа зауытты іске қосып, жылына Евро 5 стандартына сай келетін 200 мың тонна сапалы жанармай шығармақ. 2016 жылдан бастап осыншама көлемде дизель отыны өндіріле бастайды. Ал Вестерн Мұнай-Газ жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі кәсіпорын жылына 150 мың тонна мұнай өнімін шығаратын қуатпен жұмыс істейді. Зауыт басшылығы нафта, мазут, жанармай, дизельді отын өндірісінің көлемін алдағы жылы 200 мың тоннаға дейін жеткізуді көздеп отыр. Это будет дополнительно рабочие места. Сол арқылы көптеген тұрғындар жұмысқа тартылады. Оның құрылысы мен монтаждаудың өзіне 200-дей жұмысшы күші керек болады. 2015 жылдың екінші жарты жылдығында біз бұл қондырғыларды іске қосамыз. 40 адам тұрақты жұмыспен қамтылады.